Қуандық Бишімбаев пен оның туысы Бақытжан Байжановқа қатысты үкім өзгерсіз қалды. Бүгін Астанада сот экс-министрдің апелляциялық шағымын қараған еді. Әйелін аса қатыгездікпен өлтірді деп 24 жылға сотталған бұрынғы шенеуніктің адвокаты алғашқы сот отырысынан бастап, судьяның жәбірленуші тарапқа жақтасып, кейбір үміткерлерді алып тастауға көмектесті деп мәлімдеді. Состав был собран таким образом. Құрам сотталушыларға әділ үкім шығару мүмкіндігі аз болатында етіп таңдалды. Бұған қоса Бишімбаевтың телефоны мөрленіп, қорғаушыларға оны тергеу сатысында зерттеуге рұқсат етілмеді. Біз бұрын таныспаған телефонды сотта зерттей алмаймыз. Сотта кенет туындаған жағдайларда жұмыс істеуге мәжбүр болдық. Біз оны жоққа шығару үшін немесе керісінше оны қорғау үшін қолдануға дайын болуымыз керек. Алайда сот бұл өтінішті қанағаттандырудан заңсыз бас тартты. Ал айыптаушы тарап Бишімбаевтың жазасын жеңілдетудің еш себебін көріп тұрған жоқ. Айтуларынша куәгерлер мен сараптаманың барлығы экс-министрдің кінәсін толық дәлелдеп тұр. Бишімбаев в результате систематического... Бишімбаев Нүкенованы тұрақты түрде ұрып, онысын телефондағы камераға түсіріп жүрген, кезекті видеоның барын ол ұмытып кеткен. Егер ол орған видеосы барын білгенде, бізге смартфонның паролін мүлдем айтпайтын еді. Жалпы, іске қатысты жасалған сараптаманың барлығы марқұмның дене жарақатынан көз жұмғанын дәлелдеп тұр.